Алматыда президенттің саяси бастамалары талқыланды. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшесі Андрей Чеботорев мемлекет басшысының негізгі бастамаларын желіктеп, талдамалық баяндама әзірлеген. Коронавирус пандемиясына қарамастан президенттің саяси бастамалары бірте-бірте жүзеге асырылып жатыр. Қасым-Жомарт Тоқаев алдымен құқық қорғау саласына жеті көңіл бөлген. Одан кейін ауыл әкімдерін сайлауға өзгеріс енгізіп отыр. Сарапшылар мұндай өзгеріс саяси жаңғырудың жаңа кезеңіне өткенімізді аңғартады дейді. Бұл баяндамада соңғы 2 жылда жарияланған барлық саяси бастамалар бір жағынан жүйеленген, екінші жағынан сонымен қатар президент тарапынан адам құқығы мәселесіне қатысты да біршама маңызды бастамалар көтерілген болатын. Біздің мақсатымыз енді мысалға осы реформалар іс жүзінде қалай жүзеге асады, қандай нелерді ескеруіміз керек, болашақта тағы қандай бастамаларды жүзеге асыруымыз болады. Сондықтан осындай талқылаулар өте маңызды.